Бұл тізімнің көшін бастап тұрған шоколад деп ойладыңыз ба? Әрине, шоколад адамның ағзасында эндорфин, басқаша айтқанда бақыт гормонын бөледі. Бірақ ол адамның көңілін көтере алады деген қате түсінік. Ғалымдардың зерттеуінше, шоколадты көп жейтін адамдар керісінше қайғы-мұңға батуға құмар екен. Ендеше назарларыңызға көңіл күйді көтеретін топ 5 тағамды ұсынамыз. Бірінші, банан. Бұл тропикалық жеміс қуану, масаттану, аяқ астынан пайда болған бақыт сезімін оятатын алкалоид қарман құрамдас бөлігіне ие, ал құрамындағы А, В дәрумендері және калий шаршауды басады. Екінші, бадам. Құрамында қорқыныш пен шаршаудан қорғайтын фолий қышқылы бар, ал бұл жаңғақтағы рибофлавин және магний қуаныш гормонын синтездейді. Үшінші, сыр. Мұның құрамында көңіл күйді көтеретін тирамин, триптамин және фенилэтиламин амин қышқылдары бар. Сондай-ақ оның құрамындағы В тобының дәрумендері табиғи тыныштандырғыштар. Төртінші, қызыл балық. Тек қана осы тағамда май ерітетін А, Д және Е витаминдерінің жиыны бар. Сонымен қатар қызыл балықта есеңгіреумен күресуге көмектесетін омега-3 май қышқылдары бар. Бесінші, шемішке. Олардың құрамында біздің жүйкемізді қатайтатын В дәрумендер тобы бар. Сонымен қоса шемішке құрамында жыныстық құмарлықты оятатын мырыш бар. Ал сіз осы бесеуінің қайсысын көп тұтынасыз? Ойыңызды пікірге жаза кетіңіз.